5-ші тамыз медиация күні. Осыған орай облыста бүгіннен бастап Қазақстан халық ассамблеясы ұйымдастыруымен ашық есік күні өтеді. Шараның мақсаты медиация қызметінің маңызын түсіндіру, медиация арқылы шиеленістер мен дауларды шешу әдісін насихаттау. Өйткені медиация туралы көпшілік әлі де білінкірей бермейді. Жалпы қоғамда осы медиация туралы әлде көп білінкіремейді, сол себепті жалпы халыққа түсіндіру, жалпы халыққа түсіндіріп жеткізу осындай мақсат өткізіліп жатыр. Жалпы бұл заң 2011 жылы қабылданған болатын, өкінішке орай осы уақытқа дейін әлде бұл заң жұмыс жасап жатқан жоқ деп айта алмаймын, жалпы жасалып жатыр, бірақ әлі деңгей көтерілген жоқ. Сол себепті осы деңгейді көтеру үшін, медиацияны көтеру үшін осы шара қолданылып жатыр. Медиация екі тарап арасындағы даулар мен жанжалдарды сотқа дейін реттеу процедурасы. Медиацияның халық арасындағы танымалдылығын арттыру үшін апталық аясында көшпелі кеңестер де өткізілмекші. Барлық салаларды қамтимыз деп отырмыз. Ол мысалға қазіргі кезде жаңағы денсаулық саласындағы әртүрлі мәселелердің шығуына байланысты медицина саласы қызметкерлеріне және де жаңағы ауруханада жатқан пациенттерге біз жаңағы сондай көшпелі кеңес жүргіземіз. Ол кеңестің негізгі мақсаты оларға заң аясында өзінің құқықтарын түсіндіру және де қандай да бір жанжал болған кезде оны сотқа жеткізбей шешу болып табылады. Апталық барысында халық арасында сауалнамалар жүргізіліп, медиа-активтік кездесулер, бірлік пен келісім қоғамның әл-қуатының кепілі челленджі өткізіледі.